бастыз қаласындағы пәтерлердің бірінден аш құрсақ табылған балалардың атанасына анасына отыз теңге көлемінде бұл салынды дегенмен кәмелетке толмағандар жөндегі аудан аралық сот төрт баланың анасын атана құқынан айырмауды жөн санаған еске сала кетсек ақпан айында волонтерлар жеті 5-4 және 3 жастағы балалардың ауыр қайлын көріп жедел жәрдем бригадасын шақырған еді балалар өздігінен жүре алмайды кішкен тайғыздың іші ісіп кеткен үлкен екеуінің аяқтары ғайрылып қисық бітіпті Атанасы анасы бола тұра адам шошырлық жағдайға тап болған бейгіні сәбилер қазір облыстық балалар ауруханасында ем ғабылдап жатыр